жиналып тұрған мәселеміз қожаның тәртібі туралы талқылаймыз. Бүгін жиналысқа қатысып отырған қожаның сынып жетекшісі Майқанова, Жанар, қожаның сыныптасы, қожа және қожаның анасы келіп отыр. Енді кезекті сөзді сынып жетекшісі Майқанова сізге берейік. Айта беріңіз, не мәселе ол? Қожаның тентектігіне шек жоқ. Тентек болатын кім? Қожа. Бәрін білдіретін кім? Қожа. Сөмкеге бақа салған кім? Қожа. Олай болса мен онда шығарыла алайын. Қожа тентек емес, апай. Апай, мен енді тентек болмайым. Жүрлем. Сен адам болсаң, мен мұрынды кесіп берейін. Жоқ, Майқанова, өйтіп айтпаңыз. Қожа түзелер, адам болады. Ендігі осыдан кейін қожа еш уақытта тентек болмайды. Арада 10 жыл өткеннен кейін. Саламатсыздар, балалар. Отыра беріңіздер. Саламатсыздар. Мен бұл қожа берген. Майқанова апай емессіздер. Қожа берген қожатай? Иә, қожамын. Қалай өсіп кеткенсің? Жапырақ адам болғансың ғой. Иә, кезінде айтып едіңіз. Адам болмайсыз, адам болсам мұрнымды кесіп берейін дегенсіз. Қазіргі таңда тентектігімнің бәрін қойып, адам болдым. Үлкен университетте мұғалім болып қызмет атқарамын. Жарайсың, қожа. Балалар, көрдіңіздер ме? Қожа адам болды. Бұрынғы кезде тентектігіне шек жоқ бала қазір кім болғаны. Оның бәрі арқасы кітаптар. Сондықтан да кітап оқыңыздар. Кітап оқыңыздар, балалар. Тәртіпті болыңыздар. Көп мен өз ата-анамды ренжіттім, тәртіпсіз болып. Қазір таңда соның бәрі өкінемін. Сондықтан да өкінішке бой бермей, кітап оқып, тәртіпті тәрбиелі